Строй сервис арсенал компаниясының меншігіндегі ғимаратта битумды қыздыру ванналарының бірінде мұнай қалдықтарының қоспасы өртенді. Бұл қауіптілігі жоғары болып саналатын үшінші дәрежелі өрт деп тіркелген. Өртті сөндіруге облыстық төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру қызметінің 9 бірлік техникасымен 32 қызметкері қатысты. Өрт сөндірушілерге көмекке Павлодар мұнай химия зауытының өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері келді. Өрттің жалпы аумағы 1200 шаршы метрді құрады. Өрттің қауіптілігіне байланысты оқу орнында өрт сөндіру техникасын көбітті генераторлар жұмыс істеп, өртті сөндіру үшін пайдаланылды. Бұл өрттің сөндірудің қиындығы ғимараттың металл профилистерден жасалғандығынан туындап отыр. Сонымен қатар түндегі желде бұл өртті сөндіруге өзінің әсерін тигізді. Өрт сөндірушілер қызыл жалынды таңғы сағат 4:40-та ауыздықтап, сағат 5:35-те толығымен сөндірді. Қазіргі уақытта өрттің шығу себебі мен келтірілген шығын анықталып жатыр. Аялмұрахмыжанова, Есімбек Санатұлы, Әмір Ерланұлы, ертіс ақпарат.